әлі жоқ мен звондаймын қызыма соткасын қайда жүрсің екі болды мен жұмыстан шығып келемін дедім сөйтсем әлі отырмын дейді неге отырсың дедім сөйтсем сен декретке оформить етуге жіберідің ғой бірінен бастап декретке шығу керек болатын содан өзім сол жерге келемін күт дедім бәрібір күтетін жібермейді олар отыр сосын келсем қарабалаева шолпан гинеколог кабинетте отыр әңгіме соғып мына жақта заведующийдің кабинеті тұр ы ә, ол ана жақта мынау мына жақта содан қарадым да ескен, ә, менің қызым неге отыр осы уақытқа дейін деп едім жабыңыз дейді ескі жаптым да жарайды жаптым дедім де ы кірді кірдім заведующийғе кіріп едім менде жиналыс деді жарайды сізде жиналыс болды ма онда главный врачқа барамын дедім төртінші этажға тоғызыншы емхананың төртінші этажына қызымды алып көтерілдім келіп ыыы главный врачқа бас маман дәрігерге кірейін десем секретар кіргізбейді кірмейсіз дейді неге дедім сіз қазір менің зам главврачыма барыңыз дейді ол жоқ қой мен содан да келдім дедім есік жабық заведующийдан да келдім енді главный врач жоқ па дедім сөйтсем жоқ сіз зам главврачқа барасыз жүріңіз деп кабинетті жетектеп мені зам главврачқа алып келді мені жетектеп қызым екеуміз зам главврачтың есігін міне көрдің бе мен бұдан өттім дедім жабық тұрды дедім қазір келетті күтіңіз дейді ал күттік дедім тағы, мен қызым күттім сағат екі болды уже сонда сізде полный коридор ауыр аяқ жүкті қыздар отыр бір а өздері жүр жұмыстарымен емхананың ішінде ары бері не істеп жүргені белгісіз тұрыстап дұрыстап жауап алайын десең тоқтатып жауап та бермейді Ө, Мен де бұрын 25 бес жыл істегенмін санаторий мвд ә, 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 қазақстанда істедім госпитальда істедім формановада ә, ә, менің де мамандығым ә, не дәрігерлік жиырма бес жыл мен иә мен білем ғой соны енді мен айтып жатпаймын ғой мен де дәрігермін деп менің өзім сөйтіп тұрғанда мен маңдайыма жазып бармаймын ғой дәрігермін деп содан ыыы ә, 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 келді секретарь тауып келді қайдан тауып әкелді білмеймін есіктің қасында тұрдым келді келгеннен кейін ә, ыыы зам главврачпын ә, сіз сол атын айттым ұмытып қалдым жарайды деп кірдім қызым кірді қандай жағдай деді сіз білесіз бе бі, дедім сіздердің дәрігерлеріңіз жұмыс істемейді дедім мен өзім сол мамандықты бітіргенмін сол мамандықта әлі істеймін бірақ мына емхана не үшін дедім госбюджеттейсіздерде деді. дәрі ақша сұрайды постоянно дедім соны енді ол кім дейді қарабалаева шолпанды шақырыңыз дедім шақырды айтайық деді о замглаввра шақырып айтса кіре айғайлайды әр жерде солба сіз немене қылып отырсыз қызым айғай салды сен неге мына амбулаторный картаны алып кетесің менсіз дейді қызым айтады мен неге алмаймын керек болып тұрса маған урологқа бару керек дейді мен анализімң бәрі соның ішінде ғой мен сонысыз бармаймын ғой урологқа дейді сөйтсе алуға праваң жоқ дейді сіз жоқ болдыңыз мен алдында кеттім деді кабинеттен деді ешкім жоқ деді амбулаторный ка картасымен обменный картасын қолына алып алып урологқа барса уолог деген жағасын ұстаған ғой мына анализдерің сплошной белок лейкоциты врачың қайда қарап отыр дейді содан кейін мен айттым мына көрдің ба дедім анализін көріп тұрсыз ба зам гврач қай көріп тұрсыз ба дедім мынаны осы уақытқа дейін неге лечитьеді мне только отыз отыз бір неделя менің қызым дедім аяқ болып келіп жүр и бір неделя бір приемнан қалмайды бір не пропускать анализ бәрін өткізіп уақытымен жасап отыр деді сонда қандай бұл не жо жалпы айтыңыз жалпы айтқанда Місел... ол зам главврач ешқандай результат ә, результатпе неткен жоқ анау айқайлады барыңыз деп мені скорый шақырды неғып ол скорыйды баяғыдан шақыртпады неғып ол баяғыдан больницаға жібермеді жатқы стационарға ал мен айғайлағанда бар, скорый шақырады олар стационарға апар дейді а уже бәр жақындаған кезде айғай шу болған кезде сонда сасаны, мен төрт апарады апарған төртінші радомда. даже постель жоқ даже посуда жоқ дейді үйіңізден әкел дейді Қалатыңызды халатыңызды бәрін дейді төртінші роддомн негеапарамын иәук он мен немеге апардым жерде жатады дедім үйде жатсын өзімде мамандығым бар мен yeah. просто анализ жасай алмаймын анал анализдің несін қорытындысын шеше алмаймын сол үшін ғана жатқызып отыр дедім салатын уколды өзімде салам, саламын дәріні өзім де беремін бірақ анализ лаборатория үйімде жоқ қой дедім постель посуда апару деген осы уақытқа дейін бірінші тесіп есіп тұрмын қызым ыы псл иә қазір постель посуда тасып жүруім енді мен он күн жатты он күнде лечение алып аяғының сығы қайтты бәрі тазарды одан кейін шығарды шығарғаннан кейін отыз бір неделя қойды гинекологқа ә, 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 қандай жаза қолданасыз дедім мхм mm сөйтсем -hmm. ешқайсысы мен айттым мына гинеколог дедім менің қызымды ертен алай былай не баласы не өзі бір алай былай болса дедім мен осы бастан ескертейін деп жүрмін дедім болса мен сені бірінші тқызамын отырғызамын сотқа деді осы бастан қанша айтқан тыңдамайды екен врачтар ғы, рас тыңдамайды ешкімнен жауап ала алмайсың ол жерде мен дәрігермін деп жазып алып или жүгірмеймін ғой олардың артынан әділхан болаттың әпкесімін мен сап сау жүрген адам осы уақытқа дейін ешқай жері ауырмаған сол кезде ғана карточка ашты он жыл карточка ашылмаған екен сол кезде ғана ашылды міне грыжаға операция жасады міне мынандай мүгедек болып қалды заведующийна кірдім алиев қазіргі заведующий жаңағы невро не ә ненің үшінші ненің бөлімшенің несі марат алиев деген кісі заведующий ол кісіге кірдім ол кісіге кіріп ары қарай не істейсіздер соны айтыңыздаршы маған ары қарайғы қал, қалай болады соны айтыңыздаршы десем ол кісі мен ештеңке білмеймін мен жаңадан заведующий болдым ыы ә, сұраңыз кручковтан сұраңыз бүркітбаевтан сұраңыз дейді бүркітбаевты мен сонда іздеп жүруім керек Ба, ол кісі күнде постоянно ол жерде тұрмайды білмейміз ары қарай не істейтінімізді енді екі үш күн болды бір жерінен жаңағы рананың бір жерінен карманчик тауып алып со жерде жаңағы гематома болған оны бүркітбаев сонда осы уақытқа дейін міне операция жасалғалы алты ай болды ойлаңызшы алты айдан бері жатыр ол алты ай бойы сонда ол карманчиктің ар жағында карманчик болғанын білмеген бер жағын сүртіп операция жас ой неме еді аты перевязка жасай берген жасай берген сонда түсінбеймін мен енді сонда ары қарай кімге барамыз я хотела просто сказать по поводу вот нашего первого героя да нашего участника передачи да здесь врачебная ошибка Но, извините, люди, врачи, которые, зная, что вот эти препараты вызывают такую проблему, назначают их, это как назвать? Ошибкой или преступлением? Преступление, да? Спасибо. енді мына самат мырза енді інісі ағасы тәуір болып кетсін деймін алла разы болсын ұлы қазағым жасасын ол жаңағы бүркітбай мырза өзінің несін жазасын алу керек мысалы орыс бір, бір сөз орысша ғана айтып жіберейін орыстар айтады перед богом все равны будь ты народный артист будь ты прокурор будь ты там құды, ну дұрыс перед богом все равны поэтому Өші, ме ы қателесті дәрігер өз жазасын алу керек дәрігерлер жөнінде айтылыватыр ғой мен де осы төрт жылдан бері қанша емханаларға бардым қанша дәрігерлер құдайға шүкір бәрін жаман деп айтуға болмайды осы дәрігерлердің арқасында менің ұлым оныншы жылы қатта ауырған ол ұлым солардың арқасында үш жыл төрт жыл жүріп кележатыр жасап келеватыр соған мен дәрігерлерге рахметімді айтамын олар енді осы схемасымен емделіп жатқан институт педиатрияда олар химиясын берді несін берді енді үйге жіберіп интерфероно терапия деген бетаферон деген дәрі бұл мен балама берген осын алу керек ол схема бойынша 29 майдан бастап сол дәріні алу керек бір жылға дейін аптасына үш рет ал ө, бұл дәрі сол больницада жатқанда алтауын берді алты укол ал одан кейінгісі жоқ больницада ол дәріге уже не средства жоқ дейді ал одан кейін өзің тұратын жеріңе байланысты поликлиникаға бардым городской онкологияға бардым одан кейін ең соңында екінші детский городской больница сарыарқада соған жіберді оған қазір жазып қойыпты ал жоқ ол дәрі жоқ енді ендігі жағында айтады олар тоқтамай э, схема бойынша алыну керек еді ал енді маған айтады сондағы маған беретін жауаптары ол дәріні Ал, ал, алтай ай алмасаң да болады ол мен пока алтай ай күтемін дегенше ол рецидив қайтадан ел, мен содан қорқамын потому что мен көрдім қаншама балдар қайтыс болып кеткен ол анау ә, бір бала болды мен баламнан бір жас үлкен оған ә, сүйікке, сүйекке сүйектің несі соған дәрісін алтай күткен алтайдан кейін ол кеш болып қалды ол оның не керегі бар алты айдан кейін уже өтіп кетті барлығы бүткіл денесіне өтіп кетті дәрілере жеткіліксіз дейсіз сол дәрі, дәрі, дәрі жеткіліксіз сол мәселесін ә, көтеруді сұраймын дәрігерлік оңай мамандық емес олардың қателігінен бір адамның жарым жан мүгедек немесе бақилық болып кетуі мүмкін сондықтан медицинамыз білікті дәрігерлеріміз құрметті болсын дей отырып бағдарламамызды аяқтаймыз